Каратал ауданына қарасты Сарыбұлақ елді мекенінде орталықтандырылған сапалы су бұрын соңды болмаған. Жергілікті жұрт бұған дейін тіршілік нәрін ауыл маңындағы көлден тасып ішіп отырған еді. Енді бұл қиыншылықтар артта қалды. Себебі санитарлық талаптарға сай таза су енді әр үйге кіргізіліп жатыр. Баяғыдан су проблемасы. Ауыз су тұрмақ, ағын суда болмай қалған күндер болды ғой енді. Қазір құдай айтады ғой, балалардың арқасында, азаматтардың арқасында болып жатыр. Енді оғанды тауба қыласың. Мойнағаш пенен су тасыған күніміз болған, онызы балаларымыз тұлмай тұрғанда. Соны мен ақ қонақ күтіп, осы соны мен ақ үй болып отырған біз. Қазір судың дәмі қалай? Ой, айбат қой, дәм жақсы. Ештеңкене жоқ. Тастай су айбат. Ия, үйде ағып тұр. Қарлығаш Дембосың қызы 60 жылдан бері Сарыбұлақ ауылында тұрып келеді. Ауыз су мәселесі ұзақ жылдан бері шешім таппағанын айтты. Дегенмен биылғы жылы елді мекен үшін қуанышты жаңалыққа толы болды. Мәселен 4 жылдан бері су құбырын жүргізеді деген мердігер компания келісім шарт бойынша өз жұмысын бастапты. Тіпті алғашқы 10-нан аса түтінге тіршілік нәрін қосып үлгеріпті. Мен бұл жерге 75 жыл келдім, оның алдында ау көлдің ар жағынан алып келеді екен қызды. Мойнағаш бөлім. Сөйтіп алып келеді екен. Оның кейін немен тасыды, водовозбен тасыды. Сөйтті, қазір мен рахмет. Күннен күнге жағдайымыз жақсарып келе тұр ғой, айбеттің үстіне айбет болып келеді. Әсіресе үлкен кісілерге жақсы ғой, үйде су болған. Елтайда су екі скважина қазған, ол жерде қайнар қараталдың асы ғой. Сол су тәтті, үйге кіргізіп, қуанып жатыр, мәз болып. Осыған дейін қандай су ішіп жүрдіңіздер? Ашты су. Ашты. Мына жоғары жақта не бар? Көл. Нерде? Содан бәрі мына аштының бәрі сола келеді. Елдің бәрі ана бүйрегі ауырды дейді. Немене тіл? Тұз етті дейін ма. Бәріміздің бүйрегіміз ауырады. Содан. Елгаз тәтті суға бүйрегің ауырған ұтаса ба? Тазаладық шығар. Жалпы Сарыбұлақ ауылына тіршілік нәрін тарту үшін республикалық бюджеттен 286 миллион теңге бөлінген. Соның 233 миллион теңгесін Көлсай строй серіктестігі отқан. Алайда 2021 жылы бастау керек болған жұмыстар уақытынан кешіктіріліпті. Соттың шешімімен биылғы жылы толық ауыз суды шешіп беру міндеттелген. Бүгінде ауылдың ішінде құбыр тартылды. Сондай-ақ суға арналған резервуар қоймасы да салынды. Мамандардың айтуынша орталықтандырылған жүйедегі судың сапасы санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сай. Сарыбұлақ елді мекені нақты 54 түтін бар. Жалпы саны 287 адам тұрады. Қазіргі таңда 12 отбасы, 12 түтін сумен қамтамасыз етілді. Яғни жаңағы әлеуметтік осал топтарда азаматтарға осы Көлсай жауапкершілігі серіктестігінің тарапынан 5 үйге тегін су тартылып берді. Қазіргі таңда өздеріңіз көріп отқандай жұмыстар толығымен аяқталмады. Қазіргі таңға игерілген сумма 180 миллион, яғни 74% жұмыстар бәрі аяқталды. Соған жаңағы ақша төленді. Қазіргі таңда бізде 62 миллион бұл кісілерге әлі берешегіміз бар. Жұмыстар толық аяқталғаннан кейін төлеп береміз. Жалпы Елтай ауылдық округінде 1500-ге жуық халық тұрады. Бүгінде ауылдың барлық аймағында ауыз су келіп тұр. Тек тұрғындар үйге тарту жұмыстарын жүргізу қалды. Дегенмен ол жұмыстарды мердігер компания аз уақыт ішінде аяқтаймыз деп сендірді. Еркебұлан Жақыбай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы.